Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен English Plus 9-шы сынып Discourse 27-ші беттегі жаттығуларды орындайтын боламыз. Exercise 1. Read the moral text and answer the questions. Берілген текстті оқимыз және сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Is the writer for or against footballers getting high salaries? The writer footballers getting enormous salaries but thinks they should be paid well. Does the writer give both sides of the argument? Yes, the writer gives both sides of the argument. How many arguments are there for high salaries? For high salaries need to pay high salaries to get good players. TV advertising attracts a large amount of money to clubs and the football players should get some of this money. Which opinions in the text are the writer's own point of view? The writer's opinions are in the last paragraph. Footballers should be paid well, but they could earn half of their current salaries and still be well paid. Бірінші сұрақта айтады, жазушы футболшыларды жақтайды ма, әлде оларға қарсы ма дейді. Яғни жазушы футболшылардың үлкен жалақы алуына қарсы, бірақ оларға жақсы жалақы алу керек деп санайды. Екінші сұрақта айтады, жазушы яғни жақсы жағында, жаман жағында дәлелмен келтіре алады ма дейді. Я, екі жағында дәлелмен келтірген. Мысалы ретінде, one of the argument for paying footballers high salaries деп бастаған мына жерде екінші параграфта екінші жағынан on the other hand деп people argue that footballers should not earn a huge amount of money деген секілді, яғни бірінші жағынан олар үлкен жалақы алу керек, екінші жағынан үлкен жалақы алмау керек деген секілді екі жақты өзінің пікірін білдірген. Келесі үшінші сұрақта айтады, жоғары жалақыға қанша дәлел келтірген, жоғарғы жалақы алсын деген секілді. Яғни жоғарғы жалақы үшін жақсы ойыншыларды алу үшін жоғары ақша төлеу керек, жалақы төлеу керек. Және теледидардағы жарнама клубтарға көп ақша жұмсайды клубтар, және футболшылар бұл ақшаның бір бөлігін өздеріне алу керек деген секілді, жарнамадан көп ақша табады деген секілді. Міне осындай бізде жалпы дәлелдер келтірген болатын. Және соңғы сұрақта айтады, мәтіндегі қай пікірлер жазушының өзіндік көзқарасы болып табылады. Жазушының өзіндік көзқарасы бізде соңғы параграфта берілген екен, бірақ ол жерде футболшылардың жалақысы жақсы болу керек, бірақ олар қазіргі жалақылардың жартысын алу керек, және де жақсы төлену керек деп санайды екен, бірақ жоғарғы жалақыны алмау керек деп санайды. Міне осылай сіздер текстті оқисыздар және берілген сұрақтарға жауап бересіздер. Әдеттегідей оң жақта жауаптары берілген, осы жерден жазып алсаңыздар болады. Келесі бізде тапсырма complete the key phrases, then read the moral text and check. Key phrases-терді біз толтыру керекпіз. Presenting arguments. Білдіретін сөздер, there are arguments both, мына жерде for қоямыз, and against. One of the arguments for, in addition, on the other hand, all in all, I am not favor of. Міне осы сөздерді қойып шығады екенбіз, және осы сөздердің көмегімен бізде key phrases-тер шығады. Келесі тапсырма. Exercise 3. Which words or phrases in the box can you use to replace the phrases in blue in the text? Мына ненің ішіндегі сөздердің барлығын үшке бөліп жазамыз. Adding, contrasting, and summarizing'ды қайсы білдіреді? Adding'ға бізде in addition кіреді, furthermore, also, what's more. Contrasting'ға although, but, however, on the other hand, even though кіреді. Summarizing, all in all, to sum up, in conclusion. Бұлардың барлығы қорытындылаған кезде қолданылатын сөздер. Енді бұл сөздердің барлығы бізге эссе жазуға, writing жазуға керек болады. Exercise 4. Choose the correct words. Дұрыс сөзді таңдаймыз. Okay. Playing football at a high level is difficult. In addition, it's a short career. Мына жерде in addition деген сөзді таңдадық. Жоғары деңгейде футбол ойнау ол қиын. Сонымен қатар бұл
басқа мансап болып келеді. Яғни in additionның мағынасы сонымен қатар, to sum up қорытындылай келе. Әрине бұл жерде бізде сонымен қатар деген сөз мағынасына келеді. Келесі although қоямыз ба әлде also. She was tired, she helped us. Мына жерге although қоямыз, ол шаршаса да бізге көмектесті. Мынау although-дің мағынасы хотя деген мағынаны білдіріп тұр, also ол также деген мағынаны білдіреді. Сол себептен сөйлемнің жалпы мағынасына қарап сөздерді таңдайды екенбіз. Келесі you need to work out. On the other hand, немесе what's more, you need to change your diet. Саған жаттығу керек, оның үстіне диетаңды өзгерту керек дейді. Мына жерде what's more-ның мағынасы оның үстіне. Міне осы мағынасына қарай осы сөз бізге келеді екен және осы сөзді таңдаймыз. Ал on the other hand ол екінші жағынан алғанда деген мағынаны білдіреді. Келесі the football club has a lot of expensive players. However, it isn't doing well this season. Мына жерге біз қоямыз however. However мағынасы однако немесе қазақша аударсақ дегенмен деген мағынаны білдіреді. Футбол клубында қымбат ойыншылар көп, дегенмен бұл маусым жақсы емес, жақсы болмады деген мағынада. Ал in conclusion ол қорытындылай келе деген мағынаны білдіреді. Және мағынасына керек көбіне мына жерге сәйкес келетін ол however. Келесі we could buy one expensive player. On the other hand, we could spend the money training juniors. Біз бір қымбат ойыншы сатып алар едік, және екінші жағын алғанда біз бұл ақшаны жасөспірімдерді оқытуға жұмсай аламыз. Бұл ақшаны бір жағынан алғанда қымбат ойыншы аламыз, екінші жағынан алғанда оны жастарды жаттықтыруға жұмсай аламыз. Сол себептен мұның мағынасына қарасақ on the other hand келеді екен. Келесі I've got your test results. And all in all, you have done quite well. Мына жерге all in all келеді, although-дің орнына. Мен сенің тест нәтижелеріңді алдым, жалпы алғанда сен өте жақсы орындадың дейді. Жалпы алғанда all in all келеді мағынасына қарап. Мұны осы сөздерді таңдап жауаптарын береді екенбіз. Келесі exercise 5, activate following the steps in the writing guide. Бұл жерде writing жазу керекпіз. Write a discussion essay with this title. Тақырып бізде берілген Are you for or against the young people boxing? Explain your answer. Міне осы тақырып берілген екен. Яғни сен жастар боксын қолдайсың ба, әлде қарсысың ба деген. Бұл жерде қандай сұрақтарға жауап береміз? What's the situation at the moment? Қазіргі таңдағы жағдай қалай? What arguments for and against the young people boxing can you think of? Бұл жерде біз аргументтер береміз. Және де what's your personal opinion and why? Өзіңнің жеке ойыңды білдіресің. Және де C-ға қараңыздар. Write жазған кезімізде 4 параграфқа бөлеміз. Бірінші бізде introduction. Introduction'да at the moment it is деген секілді бастасаңыздар болады. Мына жерде оң жақта жауабы берілген. Қараңыздар. Бастаймыз. At the moment, boxing is a very popular sport in many countries деген секілді бастаймыз. Бұл бізде introduction кіріспе бөлігі. Және де some young people train in clubs, watch matches and dream of becoming champions. However, there are both advantages and disadvantages of this activity деген секілді. Міне introduction бөлігіне шамамен 3 сөйлем жібереміз. Келесі бізде arguments for. Бірінші сіз келісесіз. Оған бізде өзіміздің аргументтерімізді жазамыз екінші параграфта. Оны сөйлемді былай бастау керек екенбіз. One of the arguments for young people boxing is that it's a good exercise. Жақсы жағын айтамыз. Келесі arguments against қарсы жақты айтамыз. Оны біз былай бастаймыз. On the other hand, boxing could be dangerous. Екінші жағынан алғанда бокс қауіпті болуы мүмкін екінші жағынан деген мағынаны білдіреді екен on the other hand. Келесі conclusion қорытынды бөлігінде all in all деп бастаймыз. All in all, boxing has both positive and negative
sides. Позитив пен негатив жалпы бокстың жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар деген секілді. In my opinion деп ары қарай өздеріңіздің ойларыңызды білдіресіздер. Міне біз осылай жазу керек екенбіз writing-ді, және осы структураға сай оң жақта жауабы берілген. Осы жерден жауабын жазып алсаңыздар болады, және кішкене өздеріңіздің ойларыңызды қосып өзгертіп алсаңыздар да болады. Біз сіздермен тапсырмалардың барлығын аяқтадық. Каналға тіркеліп, лайк басып, қолдап қойыңыздар. Сау болыңыздар.